Мәжілісте президент жарлығымен мемлекеттік марапаттарды тапсыру рәсімі өтті. Палата төрағасы Нұрлан Нығматулин мемлекет басшысының атынан депутаттарға және аппарат қызметкерлеріне мемлекеттік наградалар тапсырды. Салтанатты шара барысында Нұрлан Нығматулин біздің еліміздің 28 жыл ішіндегі табыстар елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтың ерен еңбегінің жемісі екендігін айтты. Бұл стратегиялық бағытты бүгінде мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев жалғастырып келеді. Халықтар арасындағы ынтымақтастық пен достықты нығайтуға қосқан елеулі үлесі үшін мәжіліс депутаттары парасат құрмет орденімен, ерен еңбегі үшін медалімен және Қазақстан Республикасының құрмет грамотасымен марапатталды.